Кишар қадырлы көрермен, тікелей эфирде Түркістан 24, студияда Ақтарға Мұхаддас, ал мен аңдатпа. Жетісайлық шаруалар егістік жерінің мемлекет мұқтаждығына алынуына наразылық білдірді. Ол жерге Өзбекстан мен Қазақстанның арасын жалғайтын темір жол салынбақшы екен. Мәселе қалай шешілмек? Мәслихат депутаттары Түркістанға келіп біліктілігін арттыруда. Басқосу барысында халық қалаулылары қандай мәселелерді талқылады? Биыл мемлекет және қоғам қайраткері Тұрар Рысқұловтың туғанына 130 жыл. Осыған орай облыс орталығында 130 шынар ағашы егілді. Инвесторлар мәселесі әкім бақылауында. Түркістанда аймақ басшысы Дархан Сатыбалдының төрағалығымен кезекті инвестициялық штаб отырысы өтті. Жиында жаңа өндіріс орындарын ашатын кәсіпкерлердің талап тілектері тыңдалды. Нақтырақ айтсақ, сүт өңдеу зауыты, тігін фабрикасы мал бордақылау алаңын ашып, тұрмыстық химия шығару ісін қолға алуға ниетті инвесторлар мәселелерін ортаға салды. Шетелдік инвесторлардың қатысуымен өңірде жалпы құны 1,1 миллиард ақш долларын құрайтын 7 инвестициялық жобаны жүзеге асыру жоспарланған. Қазіргі таңда текстиль кластерін құру және алюминий бұйымдарын шығару зауыттарының құрылысы басталған. Алайда жобаларды жүзеге асыруда инвесторлар түрлі кедергілерге тап болып отыр. Дархан Сатыбалды аталған жобаларды уақытлы жүзеге асырудың маңыздылығына назар аударып, аудан және жауапты сала басшыларына инвесторларға қолдау көрсетуді тапсырды. Аудан қала әкімдерінің жұмысы инвестиция тартумен, сондай халықты жұмыс орнымен қамтумен бағаланатынын еске салды. Бұндай бюрократический нәрседе, бұндай нені жиналысты күтпей, дедірек шеше беру керек қой, әрбір нәрсе мәселе сұрақ сұрауына қарап, ЖКХ ма, ЖКХ өзің күн должен отработать, мына жерде жауабын айту керек. Қашан істеймін, істемеймін, бірінші десіп отырмын деп отырмаймын мына жерде. Транспорт па, транспорт өзің күн уже дайын, маған жауабын айтып отыру керек. Жай ғана отыра берсе, бүйтіп, конечно, осы жерде енді десіп отырмын дейді, тағы екі айдан кейін босына жиналыс болады, екі айдан кейін тағы отырасыңдар. Бүгін бітіретін нәрсені бүгін бітіру керек қой, ертеңге қалдырмай. Түркістан облысында қазіргі уақытта өндірісті дамыту бағытында жұмыстар қарқынды жүргізілуде. Биыл жалпы құны 136 миллиард теңгені құрайтын 56 инвестициялық жобаны жүзеге асыру жоспарланған. Нәтижесінде 2000-нан аса тұрақты жұмыс орны ашылады деп көзделіп отыр. Қазіргі таңда 31 инвестициялық жоба іске қосылды. Назым Қайратқызы, Ерсерік Әлібекұлы, Түркістан 24. Оқу жылы басталғаннан бері елімізде 150 мың оқушыға арналған 106 жаңа мектеп ашылды. Оның ішінде 90 мыңға жуық оқушы 33 жайлы мектепте білім алуда. Олар бастауыш және жоғарғы сыныптарға арналған жеке блоктармен, заманауи техникалық қауіпсіздік құралдарымен, бірнеше спорт залдарымен, пәнді кабинеттермен қамтылған. Ұлттық жоба аясында 2025 жылдың соңына дейін қазіргі заманғы форматтағы 217 мектепті пайдалануға беру жоспарланып отыр. Сондай-ақ сыбайлас жемқорлықтан түскен қаражат есебінен білім беру инфрақұрылымын қолдау қорының желісі бойынша тағы 18 білім ошағы ашылмақ. Түркістанда өңірлерді дамытуға арналған мәслихат депутаттарын оқыту тренинг өтті. Аталған шара халық қалаулыларының заң шығару құзыретін арттырып, құқық қолдану дағдыларын нығайтуға бағытталған. Басқосу барысында өңірлік көшбасшылардың алдында тұрған өзекті мәселелер талқыланды. Атап айтқанда, қоғамдық бақылау, әлеуметтік қорғау мен азаматтардың қауіпсіздігін күшейту жайы сөз болды. Мәслихат депутаттарының халықпенен жаңағы араласуында, сөйлесуінде, қызмет етуінде, коммуникацияларында қалай қызмет ету керек. Осындай мәселелерге, сыбайлас жемқорлыққа байланысты мәселелерге, жергілікті жерлерде туындайтын жер мәселесіне байланысты эксперт, сонымен қатар мына урбанистика, қала дамытуға байланысты мәслихаттың орны қандай болу керек, сонымен қатар жергілікті жерде кәсіпкерліктерді дамыту сияқты осындай қажетті өзекті мәселелердің барлығын талқылап, мәслихат депутаттарының сұрақтарына жауап беретін боламыз.
Жалпы жиын барысында депутаттар жемқорлықты жою, кәсіпкерлікті дамыту және жер мәселесіне қатысты да пікір білдірді. Төртінші рет ұйымдастырылып жатқан тренинг осыған дейін Семей, Орал, Қарағанды қалаларында өткен. Енді ол Астана қаласында түйінделмек. Дан үшіл бұрын біздің ЕКО-ның Астанадағы бағдарламалар офисі Қазақстанда парламентшілікті дамыту қорымен бірге осы бастаманы бастадық. Одан кейін депутаттардың басым бөлігі жаңартылғаннан кейін қайтадан олардың білімін арттыру мақсатымен осы семинарлар ұйымдастырылып келе жатыр. Биыл мемлекет және қоғам қайраткері Тұрар Рысқұловтың туғанына 130 жыл. Осыған орай облыс орталығында Тұрар және Түркістан идеясы тақырыбында конференция өтті. Жиынға Түркия, Өзбекстан, Моңғолия елдерінен арнайы өкілдер мен еліміздің танымал ғалымдары, тарихшылары, Тұрар танушылар қатысты. Зерттеушілер түркі халықтарының бірлігі үшін күрес жүргізген біртуар тұлға туралы материалдармен бөлісті. Тұрар Рысқұлов бір тұтас Түркі Республикасын құру идеясын алға тартқан азамат. Конференцияға келгендер әуелі арнайы көрмені тамашылап, тұлға тасваланған фото шежіремен танысты. Ел президентінің кеңесшісі Мәлік Отарбаев алғашқы болып сөз алып, мемлекет басшысының сәлемдемесін жеткізді. Оның түркі мемлекеттерінің бірлігіне қатысты идеясы әлі де өзектілігін жоғалтқан жоқ. Бауырлас халықтардың ынтымағы мен ұлт мүддесі үшін аянбай еңбек еткен тұлғаларды ұлықтау және сол арқылы өскелен жас ұрпақты отаншылдыққа тәрбиелеу баршамызға ортақ міндет. Басқосуда Тұрар Рысқұловтың өнегелі өмірі мен қайраткерлік қызметіне қатысты салмақты ой-пікірлер айтылады деп сенемін. Конференция жұмысы табысты болсын. Ал филолог Дихан Қамзавиғылының айтуынша, бұл маңызды жиынның Түркістан төрінде өтуі заңдылық. Өйткені көрнекті қоғам қайраткері, дарынды көшбасшы Тұрар Рысқұлов өткен ғасырдың алғашқы ширегінде Түркістан идеясын көтеріп, түркі жұртының тұтастығына бар ғұмырын арнаған. Түркістанның жаңаруы, Түркістанның әлемдік деңгейдегі кез келген мемлекеттің сапасында қызмет ете алатын дәлелдеген қайраткер. Ол сапа деген нені анықтады? Сапа бірінші 20-шы ғасырдың басында аса күрделі кезеңде жаңағы колония, метрополия дейміз, соның арасында қарым-қатынас кезеңінде Түркістан кеңестік деңгейде жаңарып, әлеуметтік деңгейді, әлеуметтік мүмкіндіктерді пайдалана отырып, бұрынды ғасырлар бойы армандаған алаштың арманы бар, үзіліп қалған қандық кезеңдегі мемлекетшілдік бар, соның бәрін Түркістан деңгейінде жаңғартамыз деген ой еді. Мерейтойға арналған конференция панельдік сессияға ұласты. Одан соң зиялы қауым өкілдері халықаралық қазақ түрік университетінің аумағына 130 түп шынар ағашын отырғызды. Айта кетейік, қазіргі таңда Тұрар Рысқұловтың еңбектерін насихаттап, есімін ұлықтау бағытында нәтижелі жұмыстар атқарылуда. Түркістан облысындағы Түлкібас ауданының орталығы және аудан қалалардағы 3 мектеп пен 40-тан астам көшеге мемлекет қайраткерінің аты берілді. Сонымен қатар Тұрар Кент ауылында арнайы музей жұмыс істеп тұр. Бағдәулет Анарбай, Досжан Аяған, Түркістан 24. Алматының орталығында бірнеше көліктің үстіне үлкен ағаш құлады. Оқиғаның видеосы әлеуметтік желіде тарап жатыр. Бейнежазбадан үлкен ағаштың жеңіл көліктерді басып қалғанын көруге болады. Алматы қалалық төтенше жағдайлар департаментінің мәліметінше, оқиға Жандосов көшесінде болған. 109 қызметі құтқарушыларының күшімен ағаш құлаған жер дереу тазаланды деп жауап берді департамент өкілдері. Зардап шеккендер жоқ. Өңірдегі жол саласының өзекті мәселелерін шешу, жолдарды паспорттау және жаңа нормативтерді белгілеу, әрі қара жол құрылысына қолданылатын материалдардың сапасын бақылау. Облыс әкімдігінде өткен жиында осы мәселелер талқыланды. Оған облыстың түкпір-түкпірінен жол сапасын бақылау саласының мамандары мен жауапты мекемелер қатысты. Қазақстан жол ғылыми зерттеу орталығының мамандары саладағы жаңалықтармен бөлісіп, тәжірибе алмасты. Қыруар қаражат бөлінген екен жол сапалы болу керек. Ауқымды сұрақтардың бірі ол біздегі мына қазір салынатқан жолдардың сапасы. Яғни сынама алған кезде сынамасы сәйкес келмей қалған жолдарымыз бар. Соны қалай келешекте орын алмау үшін қалай жұмыс атқаруды түсіндіріп айтты. Сонан кейін мына сәйкес келмейтінді қалай қалпына келтіруді. Көп нәрсе ұсыныстар айтылды, сонымен қатар көп нәрсе сұрақ жауапқа өттік.
Жалпы бұйыл ұлттық сапа орталығы өңірдегі салынып жатқан жолдардан 1731 сынама алған. Оның 1000-нан астамы талапқа сәйкес келмейтін болып шықты. Осыған байланысты мердігер компания, техникалық және авторлық қадағалаушы мекемелерге 120-ға жоқ ескерту берілген. Нәтижесінде сапасыз салынған 8100 шаршы метр асфальт шабына қайта төселген. Түркістанда бұрын соңды болмаған тұрғын үй кешені қолданысқа берілді. Prime Residence – жайлылық пен қауіпсіздік мекені. Заманауи архитектуралық шешіммен дамыған инфрақұрылымды біріктірген бизнес-класс санатындағы баспана. Құрылысы өткен жылдың маусым айында басталған үйдің құрылысы дер кезінде аяқталып, 63 түркістандық баспана кілтін қолын алды. Толығырақ қоныс тойға барып қайтқан тілшіміз Назым Қайратқызы айтып берсін. Көптен күткен қуаныш. Prime Residence тұрғын үй кешені салтанатты түрде өз есігін айқарашты. Жайлы үйден баспаналы болуды қалаған жандардың арманы орындалып, қоныс тойын тойлауда. Үйді көріп шықты, өте керемет проекті, бәрі өте қатты ұнады. Енді бала шаған болашағы үшін жолдасым екеміз келсе отырып, ақшаны бірлесіп құйып, енді мұны үйді құйын алып отырмыз. Кернаға рахмет, өте керемет ұнады. Тұрғын үй кешенінің екі бөлмелі квартира алдық. Квартираның сапасы өте жақсы, өте керемет, жарық, биік. Біз өте қуаныштымыз, уақытында берілді. Осы коллективке өзіміздің алғысымыз шексіз. Менде алғысым шексіз, өте керемет жерде орналасқан. Уақытында берді, барлық сапасы өте керемет. Prime Residence тұрғын үй кешені Түркістан қаласының жаңа іскерлік әкімшілік орталығында орналасқан. Облыстық әкімшілік, Қазпошта, балалар ауруханасы, дендросаябақ, мектеп пен сауда ойын сауық орталығы қол созым жерде. Тұран арнайы экономикалық аймағы ұсынған 1,77 гектар аумақта барлығы 11 тұрғын үй салынуда. Бүгін соның 3-еуі қолданысқа берілсе, қалғаны 2026 жылдың басында иелеріне тапсырылмақ. Сапалы тұрғын үй кешенін тұрғын үй нарығында 4 жылдан бері жұмыс істеп келе жатқан Prime Builder құрылыс компаниясы салған. Үй толығымен күйдірілген қыштан жасалған. Астында іргетасы барлығы темір бетоннан құйылып, жабындысы бағанлегі сборный железобетонный плита перекрытие. Оны қолдандық. 90%-ға деп айтсам болады, 80-90%-ға отандық өнімнен жасалған. Үйдің жайлы әрі жылы екені кіре берісінен ақ сезіледі. Ал пәтерлердің жөні тіптен бөлек. Төбелерінің биіктігі 3 метрден асады. Бөлмелері кен әрі жарық. Түркістанның тұрғын үй нарығында бұрын соңды болмаған 125 шаршы метрге дейінгі 4 бөлмелі пәтерлерді де сіздер дәл осы жерден табаласыздар. Әрлеусіз пәтердің шаршы метрі 375-тен 400 мың теңгеге дейін барады. Бір подъездің ішінде 3 және 4 қана пәтер ғана бар. Сол себепті бізге сонда мүмкіншілік пайда болды. Бізде бағанлегі 2 бөлмеліктер, 3 бөлмеліктер, 4 бөлмеліктердің барлығы 2 жаққа қарайды. Аулаға да қарайды, сыртқа да қарайды. Кейінгі артықшылығы, байқасаңыздар, 2 есігі бар. Мынау сыртқы жақта ертең осы жерде көліктері тұрады, басқа тұрады. Сыртқа адам келді де, машинасын осы жерге қалдырып, көлігін қалдырып, ішке қарай кіреді. Аулаға бөлек ар жағында есігі бар. Аула толығымен жабық болады. Дәл осындай жайлы үйден баспаналы болғандар үшін қазақ эстрадасының жарық жұлдыздары ән шырқап, шуақты күннің шырайын келтірді. Қазіргі таңда аулада балалар аймағы, воркаут, барбекю аймақтары салынып жатыр. Сатылымда коммерциялық нысандар да бар. Тұрғын үй кешеніндегі кез келген үй жайға қолайлы бөліп төлеу бағдарламалары арқылы қол жеткізуге болады. Prime Residence бизнес класс тұрғын үй кешені жайлы әрі қауіпсіз өмірдің кепілі. Назым Қайратқызы, Дархан Балғынбек, Түркістан 24. Жетісайлық дихандардың егістік жері мемлекет мұқтаждығына алынбақ. Ол жерге Өзбекстан мен Қазақстанның арасын жалғайтын темір жол салынады. Бүгінде Дарбаза Мақтарал желісінің құрылысы жүріп жатқан аймақта 156 адамның шаруашылығы орналасқан. Енді олар күн көрсетіп отырған егістік жерлерімізді алып қойса, жұмыссыз қаламыз ба деп уайымдап отыр. Сондықтан темір жолды елді мекен шетінен өткізуді сұрайды. Егін шаруашылығымен айналысатындардың бірі Камалбек Ортаев. Сырабат ауылының тұрғыны жылына екі рет меншігіндегі 3 гектар жеріне көкөніс пен жоңышқа егеді. Ендігі оның уайымы темір жол салынса, күн көріс көзінен айырылып қалам ба деген ой. 3 гектар жердің бірде 30 соты, 40 соты алып кетейін деп отыр. Сонда екі бөліп тастайды.
Мне ага бір гектар, мне ага жарты гектар, ма сондай бол. Тракторда келіп айдау қиын болады. Оның үстінде пойжылы өтсен мал бағатын жерімізде қамайды. Ауданның жеті бірді елді мекеніндегі 95 гектар жерге теміржол салынатын шаруаларға алдын ала ескертіліпті. Содан бері тұрғындардан тыныштық кеткен. Жалпы олар шойынжолдың салынуына қарсы емес. Тек егістік жерлер мен жайылымдарды айналып өтіп, ешкімге зияны тимесе екен дейді. Ол мемлекет мұқтажы қай кезде болса да халықтың мемлекеттің мұқтажын алады жерді. Ол заңда бар. Егер де жер керек маған десе, суармалы жерден тура сонда жер ұсынамыз. Ал енді өтемақы болса, ол алдағы күннің еншісінде. Ол шешілген жоқ, ол қаралбат деп естідім мен оны. Енді ол мемлекеттен ол қаулы шығу керек оған. Өзекті мәселеге қатысты Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясы да мәлімет берді. Олар жобаға өзгеріс енгізу мерзімі өтіп кеткенін айтады. Дарбыза Мақтарал темір жол желісін салу бойынша жобаны іске асыру үшін мемлекеттік сараптаманың 10 қорытын салынды. Сондықтан бұл жобаға енді өзгеріс енгізуге болмайды. Жерге орналастыру жобасы барлық аудан әкімдіктермен бекітілген. Аталған мәселелер әкімдіктерде халықпен кездесулерде талқыланып, түсіндірілді. Бұл темір жол мемлекет мұқтажына керектігі, ауданның экономикасын көтеретін күре жол екені де айтылды. Айта кетейік, аталған теміржол желісі Сарыағаш ауданынан басталып, келес, Жетісай, Мақтарал аудандарын кесіп өтеді. Қазір жобаны жүзеге асыру жұмыстары жалғасып жатыр. Сондықтан шаруаларға теміржол өтетін аумақта егістік жерлерді беруден басқа амал жоқ. Айдана Дүйсенбаева, Нұрсұлтан Ескендір, Түркістан 24. Қазақстанда шала туған балалардың өмір сүру деңгейі 4 есеге өскен. Оған еліміздегі медицина саласындағы ілгерілеушілік себеп. Әсіресе бұл ретте массаж орталықтарының маңызы өте зор. Жыл сайын туа біткен кемістігі бар 1,5 шақалақ массаждың арқасында қатарға қосылып кетеді екен. Сондай мекемелердің бірінде әріптесім болып қайтқан еді. Сюжетті көрейік. Айгүл Түзелбаева массаж орталығында буын ауруларын жазатын ем-дом шарасын қабылдады. 47 жастағы тұрғын бірнеше апта бұрын белін ауыртып алған, тіпті жүріп тұруда мұң айналған ол, алғашында халық еміне жүгінген. Десе де одан еш нәтиже болмаған соң массаж орталығына келуді ұйғарыпты. Дұрыс жасаса керек, себебі бір аптаның ішінде үш рет ем қабылдап, өзін жайлы сезіне бастапты. Әрі арасында бұл кісілерге укол салдырып кетіп жатырмын. Барлық емді осы жерден алып жатырмын, полный. Вакуумы өте жақсы екен. Мен бір сағат отырдым ровно. Бір сағатта ешқандай бірден терлеген жоқпын. Жай-жай суығым көп екен. Жайлап терлей бастадым. Вакуум өте жақсы екен. Жақсы болып қалдым. Кәдімгідей денем босап, қозғалуым сәл өзіме кеп қалды. Аяқ қолдарым, белім қозғалу өз-өзіне келді. Айгүл Түзенбаева секілді Қазығұрт ауданының 100-ден аса тұрғыны бір ай ішінде дертіне шипа тапқан. Орталық тәулігіне орта есеппен 5-6 адамды қабылдайды. Бүгінде мекеменің ісі өркендеп келеді. Алғаш осыдан 7 жыл бұрын кәсіпкер Айгүл Шымкентбаева медициналық қызмет көрсетуді өз үйінен бастаған. Келушілер саны күн санап көбейіп, кәсібін де кеңейтті. Ол үшін мемлекеттік қолдау көп көмектескенін айтады. Қайтарымсыз грант арқылы 1,400,000 теңге алып, қажетті құрылғыларын сатып алған. Қайтарымсыз екен ол грант. Ол жерде бізге берілетінім 1,400,000. Солны сен өзіңе жаңа керекті, кіші кәсіпорынның керекті затты алады екесін, соған көмек ретінде екен. Соған мен барып, өзімнің жа бизнес планында барып көрсетіп, сол комиссиядан өтіп, сол ақшаны алып, осы жақы өзіме жаңағы айтып атқан апаны емдеуге БМ деген аппаратты алдым. Айгүл Шымкентбаева массаж орталығына қажетті кабинетті аудан орталығындағы ғимараттан жалғалып отыр. Нысан тұрғындар арасында нағыз медициналық орталыққа айналған. Бұнда қазығұрттықтар үшін лор, УДЗ, көзді емдеу қызметтері көрсетіледі. Сондай ғимарат иесі қайырымдылық үшін тұрғындарға тегін қызмет те көрсетеді. Біз өзіміз сонымен қатар 5 жанұяға не жасаймыз? Төмен отбасыларына қызмет жасаймыз. Тегін дәрісі де услугасы да. Мысалы үшін баласы ауыр болып келсе, тоже тегін қарап жереміз, тегін дәрілерін беріп, өзіміз натымыздан терапевтический ауырса, оны да көрсетіп жібереміз, емдеп процедураларын өткізіп береді. Дәрігерлер бар. Біз жанұяны осы 6 жылдан бері қамтимыз. Біздің ашылғанымызға 7 жыл болды. Айта кетейік, Қазығұрт ауданында тірек қимыл аппараты бұзылған 40 психоневрологиялық ауытқуы бар 23 бала бар, ал 18 жастан асқан психоневрологиялық ауруға шалдыққан 39 тұрғын бар. Нұрдәулет Сыздық, Медет Бірәлі, Түркістан 24.
Түркістанда халықаралық Алаш әдеби сыйлығының лауреаты Бақытжан Алдиярдың «Аналардың анасы» атты әдеби сазды кеш өтті. Онда ақынның өлеңдері оқылып, сөзіне жазылған әндер шырқалды. Сондай-ақ мерейтой иесіне Алматы, Жамбыл, Қызылорда облысы мен туған жері Қазығұрт ауданы әкімдіктерінің құттықтау хаты табысталып, ақынға құрмет көрсетілді. Бақытжан Алдиярдың 50 жылдық мерейтойын арналған кеш аналардың анасы деп аталды. Онда әуелі сөз алған өр мінезді асау арқалы ақын шығармашылығынан сыр шертіп, келген қонақтарға өлең жолдарын арнады. Ама, сенің шаштарыңның әр қылы жақарлағы, жауқарлағдың жарқылы. Бақытжан Алдияр біздің қазақ поэзиясында өзіндік орны бар. Және ол орынды ол ойып алған өте талантты ақындарымыздың бірі. Оның өлеңдері бұл Қазақстанға белгілі. Қалай берді шетелге, түрік дүниесіне есімі танымал болып қалған ақынымыз. Оның өлеңдеріне шығарылған әндер де аз емес. Жалпы еліміздің ерке болғанда да ақылды ерке деп айтамыз біз. Ақындарының бірі. Шараға арнайы келген президент кеңесшісі Мәлік Отарбаев, ақынға мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың құттықтауын жеткізіп, алтын барыс төсбелгісін табыстады. Сізді мерейлі жасыңызбен құттықтай отырып, әдебиет саласындағы жемісті еңбегіңіз үшін алғысымды білдіремін. Өзіңізге зор денсаулық, шығармашылық, табыс пен бақ береке тілеймін. Талай жастың төс бағдары болған ақын бүгінге дейін елімізге белгілі эстрада жұлдыздарына ән жазған. Сонымен қатар көптеген республикалық және халықаралық байқаулардың жеңімпазы атанған. Алаш әдеби сыйлығының иегері. Жырлары қазақтың қара өлеңіне тән ұлттық ерекшеліктерімен, лирикалық терең иірімдерімен, шынайылығымен ерекшеленеді. Шындықты шыңғырып айтатын адамдардың өнерін бағалайтын кезге де жетіппіз-ау деген сияқты мен бір қуаныш кернеп тұр. Өйткені Бақытжан тіке сөйлейтін, қарсы жаңа не дейді, боранға желге қарсы тұратын қасиеті бар. Көп адам мықты ақын ретінде танығанымен оны көпшілігі басқа қырында біле бермейді. Ол Бақытжан әнші. Бақытжан қоңыр үнді, керемет әуезі бар әнші, керемет домбырашы, күйші, күйшілік өнерін көп адам біле бермейді. Жас кезінен әдебиет әлемінде өз орнын қалыптастырған тұлғаның алғашқы жыр додасы кітабы 21 жасында жарық көрді. Республикалық мүшәйралардың жүлдегері 2012 жылы ерен еңбегі үшін медалімен марапатталған. Әдеби кеш көрерменге шабыт сыйлап, поэзияның абыройын аспандатты. Оңласын Жолдасбек, Душан Аяған, Түркістан 24. Таза Қазақстан экологиялық шарасы Түркістан облысының Мақтаарал ауданында да жалғасты. Онда таза көше, таза аула, ағаш егу акциясы ұйымдастырылып, шыршалар мен 2000 қарағаш көше төгілді. Аула ақсақалдары мен белсенді жастар, шекарашылар мен қоғамдық ұйым өкілдері тазалық жұмыстарын жүргізді. Ауданнан бөлінген 17 техника шығарылған қоқыстарды тасып, жаяу жүргіншілер жолы мен саябақтар ретке келтірілді. Аталған шарада шекара қызметінің сарбаздары белсенділік танытып, тазалық жұмыстарына шымыла кірісті. Мұндай іс-шаралар өздеріңіз көріп отырсыздар. Бүгін бірінші рет емес, әр апта сайын жүргізіліп тұрады. Бұл жерде шекара басқармасының жеке құрамдары қатысады және де өзіміздің қолымыздан келгенше техникалармен шығарып жұмыстар атқарамыз. Қазір таңда уже жазбен, қазір күнге дейін осы Мақтаарал ауданының Мырзакент елді мекені өзімізге бекіткен көше аймақтарды тазалау жұмыстарын жүргізіп тұрамыз. Осымен бүгінге келіп жеткен ақпараттар легі тәмәм. Жаңалық күтіңіздер. Түркістан арнасы қосулы болсын.